Қазір мына бір түпте 4 қияр дайын болып тұр екен. Осыны қазір өлшеп көреміз мына электронды таразбен. Мінекей 172 грамм шығып тұр. Құрсы 8 грамм болды. 420 грамм болды. 541 грамм болды. Бұл дегеніңіз жарты килограмм асып тұр. Бір түптен алдық. Алдында бұның астында теріп болған. Мына жерден шамамен бір килограмға жуық өнім берді сонда. Енді мыналар дайын болады. Мыналар, бұқалсын, мыналар уже етін арғындарға дайын бола бастайды жоғары қарай. Сонда бір түптен осындай өнім алуға болатындығын көрсетіп тұр. Қазір мына жерде 5 түйін дайын тұр екен. Осыны қазір өлшеп көреміз. Қанша екен? Бісмилла. Қырқсыз ғырым шықты. 263. 396 оқып тұр. 524 ғырым болды. Жарты кило баласты деген сөз бұл. 638 грамм шықты. Біз штук қиярымыз мұның әжелгеден. Бұның алдында 2-3 түйіні жұлынған бұның алдында да. Сонда 3 жүргеден 1 келада ет. Соған жуықты, 1 келада жуықты өнім беріп тұр қазір. Бұның тоқтап тұрған жоқты. Мына түйіндерді өсет. Арғай өнеке, мыналар. Арғанеға дейін, байқаласа 4 кела, 5 кела шамасына өнім аламыз деп отырық. Мына жерде 6-7 түйін дайын болып тұр екен. Мыналарды әзірше үзбей қоя тұрайын. Бұл шамал өссін бір күн. Салмақ қосады тағы да. Кепісіне көрейік. 330 грамм. 12. Қаз көрдіңіздер, мұна жерден бастап үзілді, мұна 3 жергеден, мұна жергеден 735 грамм болып тұр. Мұна жергеден ақ үже 735 грамм болып тұр. Алдында терілгені бар, алдындағы түйіндер. Сонда 3 жергеден 1 кила өнім берді деген сөз. Мен ұқыда қаласам, мұна әзірге жұлмайын, бұл ертеңге дайын болады. Мұна 100 грамм шамасында сәлі асырек 100 грамм. Мен мәхәдейін арғары өнім бере береді әлі. Сондан ашқалерге дейін 4 килодан астан өнім олға болады деген сөз болады.